Hey, бәріне сәлем, достар! Сіздермен бірге мен, Даркен, яғни Дарын. Алдыңғы бөлімде айтқанбыз, мен мына үйді жиһаздар орнатамын деп, иә, мод қосам дедім. Достар, ренжімеңіздер, мод қоссам, Майнкрафтқа кірмей жатыр, сондықтан мод қосқан жоқпын. Міне, мен осындай заттармен не істеймін? Үйімді сәндеймін дедім. Өзі кішкентай ақ, не істесем болады? Төсекті мына жаққа қояйын. Мына жаққа, мына жаққа, мына жаққа қоямыз. Бүйтіп қойсам, жоқ, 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 мына төсекті мына жаққа қою керек. Сосын барып істеу керек. Мынаны шетіне қоямыз, бүйтіп орындық сатып. Сосын так, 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 так. Онда мынаны мен мына шетке қоямын. А, жоқ, мына шетке қойсам не болады? Глобус көрінбей қалады екен. Мына шетке қойсамшы. Міне, достар, мына шетке қойсам, глобус көрініп тұр. Мына шетке верстак қоямын. Так, мына шетке қай шетке пеш қойсам болады? Мынаған қойсам, мынаған қойсам, мына жаққа әдемі секілді. Тоқта, достар, мына жаққа мен бүйтпеймін ба? Өйстіп тұрмай ма, кітапхана болып? Иә, потом менде сағат бар екен ғой. Айтпақшы, менде сағатымызды қоямыз. А, жоқ, мен бүйтетін деп ойладым. Оп. А, міне, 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 бүйтіп істесем, әдемі болатын секілді. Сосын мен тағы не қойсам болады? А, киім. мхм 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 аяқ киім. Мына жаққа қоямыз. Аяқ киім келді, үсті келді, болды. Міне, достар, бітіп келе жатыр. Енді астыңғы бөлмені істейміз. А, мен мына жақта бірдеңені ұмытып кетіппін ғой. Енді мод қоспаған соң, оны обязательно мен жасаймын. Модсыз да жасай беремін оны мен. Так, так, и потом мынадан мынаны алып жіберейін. И потом чуть-чуть бір блок керек маған. Енді мына жаққа қоя саламыз. Жоқ, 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 жоқ. Опа, міне, міне. Тоқта. Енді естіп тұрады екен, жай тұра берсін. Мына жаққа, мына жаққа қоямыз. Мына шетіне не қойсақ болады? Шетіне, шетіне, шетіне не бар қоятын бізде? Лампа қойып қояйық. Міне, болды, достар, дерзкий болды. Лампа қойдым, ноутбугымды қойдым, пешімді, верстак, төсек, бәрімді қойдым. Енді астыңғы жөндейміз. Кеттік. Так, мына грядканы жинайды ғой өздері, жинаңдар. Опа, ей, есік, мына есік шайып жатыр ғой че-то. Астына сундук қоямыз. Төбесіне сундук қойған жоқпыз, сондықтан печка қоямыз. Бұл жаққа да верстак қоя саламыз. Ей, қарама, ей! Е, Дарын, не істеп жатырсың? Кетші, бар, үйім салып жатырмын. Қарама деймін, қарама. Сондай арам ғой. Не істеп отырсың? Жай не істеп жатқан? Қарайын деген ғой. Жоғал, ей. Ә, кет, көрдің ба? Ей, ей, ей. Ей, кет, жабыспа. Еді, жабысып отыр. Жоғал, ей, қарай. Е, Дарын, қарызыңды қашан қайтарасың? Е, житель, қайтарам. Күте тұршы, қарыз, қарыз деп өлдім де, үйім жасап алайыншы. Көріп тұрсың ғой жасап жатқанымды тек. Осылар қарыз, қарыз деп өледі. Бұл менің үйім, жоғалыңдар ары қарай. Қарыз, қарыз деп өледі екен бұлар. Достар, мына жаққа бір факел жаға салайын мен. Факелді мына жаққа қоя. Міне, достар, видео аяқталайын деп қалды. Уже үйімді соғып біттім. Так, біттім дегенде, біткен жоқпын, міне. Мына жақта сундуктар, печь, верстак. Сосын міне, мынаның үстінде осындай үлкен балкон. И үйдің ішіне кіріп қалсам, міне, мына жерде менің киімім, мына жерде офисім, мына кітаптарым, пешім, төсегім, верстагым и столым. Міне, осы видео аяқталды. Видеоны лайк басып, комментарий жазып, арнаға тіркеліп кетуіңізді сұраймын. Сіздермен бірге мен, Даркен. Қош, сау болыңыздар.